экстремизм мен терроризм тақырыбы әлемнің барлық елдерінің бас қатырар мәселесіне айналғаны белгілі. Бұл ретте індеттен сақтанудың жолын Қазақстан да қарастыруда. Жалпы біздің мемлекет зайырлық қағидаттарын берік ұстанған ел болып табылады. Сол себепті тұрғындар санасындағы зайырлықтың негіздерін нығайту аталмыш індеттен қорған болмақ. Осы мақсатта қаламызда республикалық форум болып өтті. Біздің мемлекетіміз зайырлы мемлекет, иә? Конституциямен бекітілген. Бірақ осы зайырлықты қоғамда көбі сөйлейді. Мынау бүгінгіде біз қайтадан атеизмге кетіп бара жатырмыз. Ол бүгінгі күні біз атеизмге кетіп бара жатырмыз. Зайырлық мемлекет деген ол бүгінгі күні мемлекет діннің мәселелеріне кіріспейді дегеннен кейін. Ол біріншіден, бірақ мемлекет әр адамның өз еркінімен қандай дінді қабылдай алады, қандай дінмен жүрем дегенге ешқандай қайшы талмайды. Жалпы форумға Алматы мен Астана, сондай-ақ Ақмола, Шығыс Қазақстан, Павлодар және Солтүстік Қазақстанның дін саласында еңбек етіп жүрген мамандар жиналыпты. Шараға жиналғандар экстремистік идеологияға қарсы іс-қимыл, деструктивті діни ағымдардың ықпалына бейім азаматтармен жұмыс жүргізудің тәсілдері, оңалту жұмыстарының әдіс-тәсілдері сынды тақырыптарды талқылады. Мен ойлаймын, бұл форум үлкен нәтиже береді. Өйткені қазіргі уақытта шынында да Қазақстан елімізге тыныштық керек, жақсылық керек, әрбір жанұяда сәби балалардың күлкісі керек, әрбір қариялардың көшеде дұрыс жүре, қорықпай жүре алатыны керек. Және де болашақ жастарымыз бар, олар өздерінің жолдарын дұрыс таңдау үшін. Бұдан басқа форум аясында республикалық деңгейдегі семинар тренинг ұйымдастырылды. Онда әр аймақтың дін саласының қызметкерлері өзара тәжірибе алмасты. Аян Алматылы, Шалқар Алтынбеков, Жасұлан Танкишев, 5-арна.